Елордада 7000-нан астам доллар көлеміндегі жалған ақша тәркіленді. Қаржы мониторингі агенттігінің Нұр-Сұлтан қаласы бойынша аумақтық департаменті жалған ақшаны сатпақ болған ер адам ұстаған. Тергеу кезінде оның бірнеше рет құмар ойындарға қатысып, жалған ақшамен бәс тігіп жүргені де анықталды. Сондай-ақ, психайдың екі сыбайласы қолға түсті. Тінту кезінде олардың әрқайсының үйінен 6-7000 ақш доллары көлемінде жалған купюралар табылды. Қазір үш күдікті екі айға қамауға алынған. Бұл іс бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды.